Ей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Қалдарың қалай, барлығы жақсы ма? Барлығы жақсы болса, мына жерде қызыл подписаться мен лайк кнопкасын басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Бүгін деген біз тығылмаш ойнаймыз, иә, тығылмаш ойнаймыз. Себебі деген тығылмашты ойнау сендерге өте қатты ұнайды екен. Бүгін деген өздерің комментарийға жазып өткен адам жұматын болады. Комментарийға жазып өткен адам кім екенін угадать еткің келе ма? Және де келесі жолы кім жұмсын, соны комментарийға жазып өт. Иә, арамызда тұрған ол деген мына жерде жиналған бізде бүгін тығылатындар ол Итачи және де Какаши сенсей, Хаширама, Мадара, Саски және де мына жерде тұрған екі, ой, бір өте әдемі қыз, бұл бізде Хината. Қалайсың, Хината? Менде бәрі жақсы, Наруто күн. Анау тұрған фиолетовый дәу жұма ма, анау қорқынышты ғой, точно таба ма ол бізді, әлі жек қойып жүрмесін, байқашы. Туй, ой, қорықпаңдар, қорықпаңдар, ол бүгін бізде жұматын Таныс. Е, ма, Таныс, сен деген қолыңды жұмбақ құрсын, бүкіл вселенныйдың нелерін жинап алыпсың ғой сен қолыңа. Қазір қолыңды жұматын болсаң, бітті, бізге конец. Сосын таба алмай қалып, сосын деген қолыңды жұмып, ертең деген біз жүрмейік. Аха, Таныс, қолың жұмбақтың ба? Ей, ауырмашы бар ғой, қуады екенсің. Қолын жұмсам деген бұл не, бүкіл әлем жарылып кетеді деген сөз емес қой. О, енді өстейді бұл деген. Ал, келіспейді ғой, шіркін ай, келіспейді ғой. Қалай ойлайсың, Мадара? Ну, мен қалай ойлаймын? Мен ештеңе ойламаймын, әйтеуір деген қызық болса болды, жұмған іздеген, өйткені бұл, как ни крути, сайыс қой. Мен шынымен де келісемін біздің Мадарамен, өйткені Мадара деген бұл жерде бізде самый лучший день выходил вчера. Ей, жоқ, самый лучший день на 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 вчера ночью ехать лень пробыл до утра. Ой, мен орысша өлеңге кеттім. Жарайды, Таныс, дайынсың ба сен жұмуға? Сен ойлап тұрсың ба, біздің Наруто техника мектебі сенен тығылмайды деп? Ей, ауырмашы, мен деген білесің ғой, Таныс деген всемогущий, бәріңді табатын боламын. Ха. Ой, жарайды, Таныс, фиолетовый ғой баклажан. Таныс, сен баклажан десек бола ма? Ей. А, жарайды, жарайды, Таныс деп болды, Таныс қой. Талант жоқ. Кеттік онша, жұмуды біз деген бастаймыз, басқа жерге барып тығыламыз, өйткені мына мектепте тығыла бергеннен бізге ешқандай қызығы жоқ. Бүгін Таныстың бойы жетпейтін жерге, мә, қарашы, Таныс деген қандай де мынау. Таныстың бойы жетпейтін жерге барып тығылайын деп тұр қой. Ойбай, Таныс, ты че, Таныс, не деген сен дәусің, ей, Таныс? Жарайды, жарайды, уайымдамайық, біз деген по любому. Кеттік, жүріңдер. Ох, менің ойымша, қалай ойлайсыңдар, мына жерде Таныс отырып жұмып жатыр ғой. Таныс отырып жұмып жатса, бізді көрмейді деп ойлайсыңдар ма? Қалай ойлайсыңдар? Че-то деген өзі түк көрмейтін адамдар сияқты тығылып отырып, ана жерде жұмып отыр ғой. Әлде ол басқа жерге барып жұмсын ба, а? Ей, жоқ, ей, басқа жерге жұмудың қажеті жоқ, Наруто жұма берсін. А, жарайды. Е, Жұмабектің базасы, в общем, 100-ге шейін санайсың, білесің ба, Таныс, 100-ге шейін санау? Конечно, білемін. Бір, екі, two, three, four. Ой, өзінің тілінде сана кетті. Ал енді біз деген тығылуға кірісейік. Ә, ну, ешкім ешқайда кетпеңдер. Мен деген бірінші тығылам, мен деген бірінші тығылам. Аха, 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 ей, ей, мыналар деген жаңа мен мә, бұлар мен жүгіріп бара жатқанымда даже бір секунд өтпей, мыналардың қайда тығылған? Е, Таныс, мыналар қайда? Ей, бәрі тығылып кетті ғой, сен не істеп жүрсің? Е, қалай тығылып кетті? Жаңа ғана тұр еді ғой артыма қараған кезде. Ей, ауырмашы кішкене ғой, давай, мен 80-ге келіп қалдым, тығыл. Ой, ё, Таныс деген 80-ге келіп қалыпты ғой. Е, қарама, Таныс, көзін жұмып тұр. Жарайды, жарайды. Болды, онша деген Таныс көзін жұмып тұрған кезде біз деген тез тез тығылып үлгеріп қалайық. Мә, мыналардың бәрі қайда тығылып кетті, мен вообще түсінбеймін мыналарды ше. Жесткий бұлардың күштері бар екен, менде жоқ күш бар екен. Е, мен қазір Таныс алдаймын, басқа үйге Болды, мен деген іздеуге шығамын. Қайдасыңдар? Енді қазір барлықтарыңды мен тауып алатын боламын. Налево мглы, нанай, нанай. Енді деген уайымдамаңдар, сендерді бүгін табу менің жұмысым. Жоқ, менің жұмысым емес, иә, мен деген бүгін сендерді табатын боламын. Қайдасыңдар, қайдасың, қайда? Жер ме, күн бе, ай ма, қандай мекен жайда түсімдегі қыз Хината әдемі екен. Қазір іздейміз. Мына үйді қарайық, үйлерді қарайық. Олар деген үйдің арасына тығылады ғой, міне, мына шөптердің арасына. Жоқ екен ше. Бұларды в основном чөптердің арасынан табуға болады, өйткені олар басқа тығылатын жер білмей ма? Ё-моё. Басқа тығылатын жер біл Уа! Басқа тығылатын жер білмей ма? Чөптің арасына тығылады бұлар деген. Олардың өзіне ұнайтын тактикасы сол сияқты ғой, чөптің арасына тығылу деген. Мына жерде де жоқ, мына жерде де жоқ. Вот здесь тоже нету. Қазір, қазір, қазір. Мә, мына чөптің арасында ешқайсысы жоқ қой. Мыналар мені, значит, алдағысы келіп тұр ғой, е. Бірақ мен деген ешқашан алданбаймын. О, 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 мына жерде мен біреуді көрдім. Тоқта, біреуді көрдім ба мен? Тоқта. А, жоқ, ешкім жоқ. Да, мен ойлағым ғой, мына жерде біреу бар екен деп. Мына чөптердің арасын қарайық. Чөптердің арасында да ешкім жоқ. Мә, ешқандай чөптің арасында ешкім жоқ. Жаль, жаль, конечно, этого добряка дейді ғой, чөптің арасында ешкім жоқ. Кеттік мына жаққа барып, осы жақтан іздейік. Ах, менен тығылып үлгермейсіңдер. Мен деген Танос всемогущий. Барлығын бұл әлемде жеңгенмін. Мен әлі барлықтарыңды жеңетін боламын. Мен супергеройларды жеңген кезде Наруто техника мектебі мен үшін деген ол. Аха, бұл шиноби дегендер, миноби дегендер мен үшін ойыншық. Ойыншық, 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 аха, ойыншық. Мына жерде біреу бар ма? Ешкім жоқ. Жоқ, мыналар чөптің арасына тығылып менің жыныма тиді ғой. Қазір аяғыма бірдеңе кіріп кетсе, осылардан көретін боламын. Чөптің арасында жоқ. Мхм. Ох, мына чөптің арасында біреу бар сияқты. Мә, бұл жерде де жоқ. Мына жерде де жоқ. Мына чөптің арасын қарап қарап мен деген шаршап кеттім ғой. Е, е, да ну, гүлбану, мынау немене тағы да? Мынау деген Мадараның ағашы ғой. Е, Мадара, мен сені таптым, шыға бер. Сен мына жерде жатсың ғой. Дік, мә, мынау қалай ана чөптің арасына кіріп кеткен? Е, Мадара, шық, мен сені көріп тұрмын деп тұрмын ғой. Мадара, сен менен тығыла алмайсың, давай, шық. Ұйқы бермедіңдер ғой, бір ұйқы бермедіңдер ғой, бір бермедіңдер ғой, бір берсеңдер болатын еді ғой. А, қойшы, сен мен тауып алдың ба, не? Конечно, бұл мен деген Танос всемогущий мін ғой, барлықтарын тауып ала аламын. Жарайды, базар жоқ, всемогущий Танос, мен кеттім. Қайда кеттің? Ну, енді сен мені тауып алдың ғой. А, жарайды, жарайды. Танос деген менің ойымша деген жақсы ойнайтын игрок сияқты. Мені даже чөптің арасынан тауып алды ғой. Бұл чөптің арасынан мені ешкім шығара алмайды деп мен ойлап едім. А, жарайды, осы жерде мен барлықтарын күтпеймін ба? Мен бірінші табылған ба, не сонда? Ой. О, мына біз Мадараны таптық. Мадара деген енді бірінші табылады деп ойлаған жоқпын, жарайды ол. Бірақ деген оны өзінің ағашы деген ана жердегі оружиясы деген мешать етті. Сол деген оны сатып кетті. Ой, соны сатып кеткен жоқ. Өй, мынау кімнің аяғы? Мынау кімнің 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 аяғы? Мына жерде кім мынау? Кіп кішкентай болып тұрған үлкен теректің арасында. А, бұл деген бізде Хината ғой. Хината, мен сені таптым, шыға берсең болады. Кіп кішкентай болып не істеп тұрсың мына ағаштың арасында? Ой, Танос, сен ба? А, сен өте қауіпті адам екен деп ойлап жүрсем, сен жақсы адам екенсің ғой. Ну, мен жақсы адам деп айтудың қажеті жоқ. Мен жақсы адам, сен де, сенің жаныңда мен жақсы адаммын. А так мен деген, ойбай, мен деген бүкіл әлемдегі ең жаман адамдардың барлығын қосқандағы, оның ішіне 2x, 3x бәрін қоссаң да, мен сияқты адам шықпайды. Жарайды, Хината, сен деген бара бер. Мен сені таптым деген ойдамын. Ой, ойдамын деппін ғой. Мен сені, конечно, таптым. Мендей мощный және де мықты адам деген сені табу үшін қатты қиналған жоқ. Жарайды, өзінше мен өзінше мақтаншақ екенсің. Мен кеттім тогда. Мақтаншақ? Иә, сен мақтаншақ екенсің, Танос. Менің Наруто күніме ешқайсың жетпейсіңдер ғой. Мақтанып, мақтанып деген мені тауып алғанын қарашы. А, Мадараны да тауып алыпты ғой. Мен ойлағам ғой, Мадара деген. А, Мадара, қойшы, сені де тауып алды ма, не? Иә, мені де тауып алды, ойлашы. Мен ойлаған жоқпын, ол мен осылай тауып ала салады деп. Кәдімгідей оқиға, кәдімгідей жестко ма? Ну, конечно, сен деген негізі ең соңғы табылушы едің ғой. Жарайды, онша мен сенің жаныңда тұрсам бола ма? Конечно, конечно, тұра бер қазір. Таныс деген барлықтарын тапсын. Менің ойымша, таныс деген барлығын таппайтын сияқты, өтірік всемогущий болып жүрген сияқты ғой менің ойымша. Қалай ойлайсың? Ой, аналар мені ар жақтан жамандап жатыр. Ал сонда мен естілмейді деп ойлама. Менің қолымдағы кольцоны қарасаңдар, кольцо вселенного дейді ғой. Бұл жерде мен барлығын ести аламын, барлығын көре аламын және барлығын жеңе аламын. Ну, енді мен жеңіліп қалдым ғой, бірақ деген келесі жолы жеңетін боламын, иә. Бірақ жеңе алмаймын ғой. Ладно, ладно. Мынаның мына жерде қараймыз, мына жерде біреулер бар ма? Тоқта, мына жерде біреулер бар сияқты ма, қалай ойлайсыңдар? А, о, міне ғой, мынау бізде кім мына жерде тұрған? Мынау кім тақыр бас болып тұрған мына жерде бізде? Кім мынау тақыр бас болып тұрған, а? Ей, а, тақыр бас емес екен ғой. Бұл деген бізде Саски екен ғой. Саски, шықсашы, немене істеп тұрсың сен мына жерде? Он, мен таныс, молодец. Мен сен мені таппайды деп ойлап едім. Сен мені кәдімгідей таптың. Сондықтан саған үлкен респект. Конечно, маған респект, себебі деген мен сияқты ешкім іздей алмайды ғой. Ай, мақтаншақ таныс ай. Сен мақтанбасаң, таныс боласың ба? Жарайды, онша мен деген кеттім. Сен деген осы жерде тұра бер. Басқаларын ізде, бірақ менің ойымша, сен басқаларын таппайтын сияқтысың ғой. Жоқ, мен басқаларын табамын, уайымдама, Саски. Жарайды, жарайды, мен саған сенемін ғой, таныс. Кім болсаң да. Ой, мына жақта Хината мен Мадара тұр екен ғой. Қойшы, сендерді де тауып алды ма, не? А? Иә, бізді де тауып алды, прикинь, Саски. Ал сен, Хината, қалай тауып қалдың? Той, мен ағаштың артында тұрғанмын, сол кезде келді де мені де тауып алды. О, жарайды, жарайды. Саски деген өте крутой адам екен, мен ойламаппын осындай крутой болады деп. Өзіне уверен екен, иә. Бірақ деген бірақ шапалақ. Ой, ой, жарайды, жарайды. Мына жерде жоқ ешкім, ана теректің артында. Ешкім теректің артында жоқ. Мына жерде де жоқ па? Ай, мына жерде біз қарадық қой, мына жерде де, аха. Ешкім үйдің артына кірген жоқ, ешкім дал. Үй! Мынау немене сап-сары болып тұрған? Үйдің бұрышында сап-сары болып бірдеңе тұр, көріп тұрсыңдар ма? Е, мынау Нарутоның басы ғой. Е, Наруто, сен деген немене мына жерде тұрсың, а? Сен не, территориядан шығып кеткенсің, Наруто? Е, Наруто деймін саған, ей. Ей, туй, не болды, таныс, а? Сен қалай тауып алдың мені? Е, сен қалай таппаймын? Сен деген тура тапа тал түсте тұрсың ғой, басыңды көрсетіп мына жерде. Қалай мен сені таппаймын, а? Ой, жарайды, сен мені тауып алдың, енді не деймін, мен мақтанасың мен, сосын мен кімге мақтанайын жүрсің, таныс сен? А, бұл мақтанатын нәрсе деп ойлап тұрсың ба, сонда мені тауып алғаның? Е, ондай бірдеңе айттым ба саған, Наруто? Болмайтын жерде қумашы сен. Жарайды, болды, жарайды, түсіндім, түсіндім, сен басқаларды ізде. Ой, ё, менің басым көрініп қалған ба? Мә, менің басым көрініп қалады деп ойламаппын ша. Ұят болып қалды ғой, танысқа ренжіп едім, мен сөйтсем өзімнің басым. Ой, мына жерде деген, мен ойласам, менің басым көрініп тұрғанға мені бірінші тапты екен деп. Оказывается, мына жерде тағы да басқаларын тауыпты ғой. А, Мадара, Хината, Саски, сендерді тауып алды ма, не? Е, бізді тауып алды, ойлашы. Жақсы іздейтін адам екен. Жаман адам болса да, жақсы іздейді екен, а? Е, түсінбедім, сонда мені жаман адам деп жатыр ма, не? А, бірақ деген, иә, мен жаман адаммын ғой. Жақсы іздейді дейді, мақтап қояды, мақтап қояды. Менің көзім бірдеңені көріп тұр. А, лазермен көріп тұрмын. Мынау немене тағы да? Мынау немене? Ой, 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 мынау деген бізде Хаширама ғой. Хаширама, мен сені таптым. Бері қарасаң болады. Жарайды, таныс. Сен мені таптың. Мен саған ешқандай ренішім жоқ. Мен кеттім. Таныс деген жақсы ойнайтын ойыншы екен. Мені қалай... А, мына жерде басқалар да бар екен ғой. Е, сендерді де тауып алған ба, не? Иә, бізді де тауып алды. Иә, бізді де тауып алды, Хаширама. Бірақ деген тез тез келдіңдер ғой сендер, походу тез тез іздеп жатқан сияқты ғой, аға. Иә, менің ойымша деген таныс шаршап кеткен сияқты ғой, іздеп іздеп бар ғой. Сосын деген осылай барлығын тез тез таба салайын деген шығар, аха. Мен де солай ойлаймын, солай ойлаған шығар ол да шы. Жарайды, жарайды. Мен деген оларды таптым. Мен лазер көзім өзіме қатты көмектеседі екен. Өйткені мына аяқтан қараңдаршы, мен кімді көріп тұрмын. Сендер ешкімді көріп тұрған жоқсыңдар ғой, аха. Ал мен болсам көріп тұрмын. Бұл деген бізде Какаши сенсей. Мына бұрышта тұр ғой, а? Какаши сенсей, түсе бер, мен сені таптым. Ал сендер тағы да маған сенбей тұрсыңдар ма, менің іздей алатыныма? Сендер менің іздей алатыныма сенбей тұрсаңдар, қазір мен сендерге тағы да лазерлі жүзді көзімді көрсетемін. Мына үйді көріп тұрсыңдар ғой, аха. Енді бұл үйді көрмейсіңдер. А, жоқ, бұл үйді көресіңдер. Вай, осы үй ме еді? Тоқта, қазір, қазір, қазір. Осы үй ме еді негізі? Осы үй ғой ма? А, міне ғой. Ей, сен қайдан тауып алдың мені? Үлкен баклажан деген, баклажан десе, баклажан, бәле. Менде нең бар? Не деген бұзық қыз едің? Бар, мен сені таптым. Как сен сенді де, сені де, барлығын таптым. Болды, менің ойымша, мен барлығын таптым. Ойлаңдаршы, мына біздің деген таныс айтады: «Болды, барлықтарыңды таптым», – дейді. Қара, кім кімді тапқан, кімді таппады, комментарийға жазыңдаршы. Е, Құмаш, Наруто, мен барлықтарыңды таптым. Бағана көргендерің барлығы осы жерде тұрсыңдар ғой. Иә, сен барлықтарын таптың. Құрметті көрермендер, комментарийға жазып өтіңдерші, немене деген мына таныс деген бізде білмей тұр. Ә, құрметті көрермендер, жазып өтіңдерші, кімді тапқан жоқпын мен. Ал енді осы видео ұнаса, мына лайк кнопкасымен қысып, подписаться деген кнопканы басуды ұмытпаңдар, құрметті көрермендер.